Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге скарлатина ауруы жайлы ақпарат бермекшімін. Жалпы скарлатина дегеніміз жұқпалы стрептококкты инфекциямен шақырылатын бактериалды ауру болып табылады. Жалпы скарлатинамен 5 жастан жоғары балалар жиі ауырады. Кішкентай балалар ауырмайды деп айтуға болмайды, олар 10-20% жағдайда ауыруы мүмкін, бірақ көбіне 5 жастан жоғары балалар ауырады. Скарлатина қалай жұғады? Скарлатина ең алдымен ауалы тамшы жолы арқылы жұғады. Яғни ауру адамнан сау адамға жұғады. Яғни түшкіру арқылы, жөтелу арқылы солай ауалы тамшы жолмен жұғады. Одан кейін сол ауру адаммен тығыз контакт, яғни оның затын пайдаланған кезде, ыдыс аяғын пайдаланған кезде немесе сүлгісі пайдаланған кезде жұғуы мүмкін. Немесе үшінші жолы бактерия тасымалдаушы адамдардан жұғуы мүмкін. Яғни ол дегеніміз кейбір адамдар болады, өздері ауырмайды, бірақ басқа адамдарға сол инфекцияны тасымалдайтын. Міне сол адамдардан да жұғуы мүмкін. Скарлатинаның белгілері қандай? Ең алғашқы белгісі температураның көтерілуі. Температура 39-40 Цельсий градусқа дейін барады. Осы кезде адамның бүкіл денесі, бүкіл бұлшықеттері қақсап ауыратын болады. Сонымен қатар тамақтың ауырсынуы, яғни бадамша бездерінің қатты ісінуі мен сонымен қатар онда іріңнің болуы немесе ірің болмауы да мүмкін. Және де осы жердегі жақ асты лимфа түйіндерінің, мойындағы лимфа түйіндерінің ұлғаюымен сипатталады. Және де жүрек айну, құсу, лоқсу деген белгілермен де сипатталады. Сонымен қатар тілін ашып қараған кезде ең алғашқы күні тілінде ақ жабынды болады. Ал екінші, үшінші күні тілін қараған кезде баланың тілінде қып-қызыл болып малина тәріздес кедір ботыр тіл болады. Яғни бұл скарлатинаға тән осы тіл болып табылады. Сонымен қатар бөртпе пайда болады. Яғни бөртпе ең алғаш рет жазылатын бүгілетін жерлерде, яғни шынтақ буынында, қолтықта, шапта, мойында бірінші қызарып пайда болады. Одан кейін 2-3 күн өткеннен кейін барып қана ұсақ нүктелі бөртпелер пайда болады. Сонымен қатар ол бөртпелер бүкіл денеге жайылады, яғни арқаға, ішке, аяқ-қолға қарай жазылады. Жалпы бөртпе бір аптаның ішінде өздігінен жоқ болып кетеді, ешқандай із қалдырмай. Жалпы бөртпе қышуы мүмкін, немесе қышымауы да мүмкін. Қышыған жағдайда оған антигистаминді препараттарды қосамыз. Жалпы бөртпені ұстаған кезде егетін қағаз сияқты сезіледі ұстаған кезде. Жалпы скарлатина ол бактериалды ауру болғандықтан міндетті түрде антибиотикті препараттармен емделеді. Яғни кең спектрлі антибиотикотерапия жүргізіледі, 10 күнге беріледі антибиотик. Егер дер кезінде скарлатинаны антибиотиктермен емдемесеңіз, онда асқынуларға алып келеді. Яғни ол паратонзиллерлі абсцесс болуы мүмкін, мастоидит, яғни құлаққа дейін инфекция кетіп қалып құлақ қабынуы мүмкін. Сонымен қатар менингит болуы мүмкін, жүрек қан-тамыр жүйесінің және де бүйрек жетіспеушілігіне дейін алып келуі мүмкін, және де пневмония да болуы мүмкін. Міне осындай асқынулармен сипатталады. Сондықтан да дер кезінде антибиотикті бастаңыздар. Егер баланың температурасы жоғары болатын болса, ибуфен немесе парацетамолды беріңіздер баланың жасына, салмағына қарай. Және де сұйықтықты көп беріп, тамағын фурацилинмен немесе тұзды раствормен шайдыртқандарыңыз абзал. Егер видео пайдалы болған болса, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.